Онлайн форматта өткен мәжілісті Нұр Отан партиясы Ақмола облыстық филиалының төрағасы облыс әкімі Ермек Маржықпаев ашып, біраз мәселені қозғады. Қасым Жомарт Тоқаевтың Нұр Отан партиясының 21-ші съезінде айтқан тапсырмаларын орындаудың маңыздылығын да тілге тиек етті. Нужно понимать, что партия төрағасының қоғамдық кеңестердің жеке құрамын қоса алғанда, ағымдағы жоспарларын түбегейлі жаңарту, басқа партиялармен және қоғамдық бірлестіктермен ынтымақтастықты жолға қою жөніндегі тапсырмасын біз орындадық. Соның нәтижесінде 168 қоғамдық кеңестің құрамы жаңартылды. Депутаттық фракциялардың жұмысын жаңғырту аясында өңірлік және аумақтық депутаттық фракциялардың жұмыс нысандары мен әдістеріне өзгерістер енгізілді. Бұл көшпелі отырыстар халық алдында атқарылған жұмыстар туралы мерзімді есептер, жол карталарының іс-шараларын басым бюджеттік қаржыландыруға бастамашылық ету. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша мәжілістегі партиялық фракцияны қайта жүктеуді жүзеге асыру шаралары атқарылып жатыр. Бүгінде бір топ мәжіліс депутаты 10 күндік жұмыс бағдарламасымен Ақмола облысы аумағындағы елді мекендерге жергілікті тұрғындармен кездесулер өткізуде. Қазіргі уақытта өңірімізде қоғамдық кеңестердің жұмыстары белсенді түрде жүргізілуде. Мемлекеттік емес ұйымдар мен басқа қоғамдық бірлестіктермен тығыз байланысты орната отырып, халқымыздың өзекті мәселелерін шешуге өз үлесін қосуда. Күн тәртібіндегі екінші мәселе бойынша саяси кеңес отырысына қатысушылар партияны 22-ші съезіне қатысатын делегаттар сайланды. Сөйтіп Ақмола облысынан саяси маңызы зор жиынға 28 делегат онлайн түрде қатысатын болды. Жансұл Жиенқұл, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.